Түркістан облысында жеңіл өнеркәсіп қарқынды дамып жатыр. Әсіресе аяқ киім тігу өндірісі ілгерілей бастады. Ашылғанына 2 жыл болған Lux Shoy серіктестігі аяқ киімнің 100-ден астам түрін шығарып жатыр. Фабрика күніне 100-150 жұп аяқ киім тігеді. Тақырыпты тілшіміз Сенбек Құттыбайұлы сабақтайды. Ашылғанына 2 жылдан асқан серіктестік бүгінде аяқ киімнің 100-ден астам түрін шығарады. Кәсіпорын толықтай түркиялық технологиямен жабдықталған. Соған сай өндірілген өнім де сапалы. Шетенің аяқ киімдерінен қымбат емес, бірақ сапа туралы солармен теңдес алады. Біздікі бәрі қойдықты, ешкінікі малдың терілері қолданады. Бірінші сапалы қолданады. Аяқтың несі есі шықпайды мысалы. Сол жақтарынан жақсы деп аламыз. Қазір фабрикада 4 өндіріс жүйесі үздіксіз жұмыс істейді. Онда 100-ге жуық адам жұмыспен қамтылған. Кәсіпорында ерлер, балалар аяқ киімдері тігіледі. Жақында әйелдер аяқ киімі де шығарыла бастады. Той люкшуз біздің кәсіпорында ерлер, әйелдер, балалар аяқ киімдерін өндіреміз. Айына 45-50 мың дана шығарамыз. Біздің оборудованиялар Турциядан, Қытайдан келген. Бізде 2 Түркиядан келген және 3 Қытайдан келген оборудованиямыз бар. Біз табан шығарамыз әрі. Бүгінде кәсіпорын өзіне қажетті шикізаттың 80%-ын шет мемлекеттерден алады. Өндіріс орны өзгеге тәуелді болмас үшін өңіріміздегі өндіріс орындарымен бірлесіп, сапалы шикізат өндіруді қолға алмақ. Бұл тауардың өзіндік құнын төмендетуге әсер етеді. Сондай-ақ тағы бір өндіріс жүйесін ашу жұмысы жоспарлануда. Сенбек Құттыбайұлы, Руслан Тілеубердиев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.